Олжас, сөйлей қойшы, Олжас. Болды. Жанерке, қош келдіңіз. Көп-көп рахмет тағы да. Айдос, саған ешқандай сұрағым жоқ, бірақ енді бір түсініспеушілігім бар да. Сен негізі өзің журналистсің, мен сені танимын ғой, жақсы сөйлейсің. Чо-то кеше Жанерке келгелі сырласуға барып келдің ғой. Чего-то мне как-то басынгай нал бақыттан, чего-то андай, мұндай-мұндай өрісінде, соған қарағанда ойлау жүгенім бұл, жақынарада той оқпалама, жалпы саған айтатын пікірім Айдос, бұл қыздан айрылма. Жалпы, қазақта жақсы сөз бар, қазақта жақсы сөз бар. Сирақты халадес, жігітті маладес қылатын әйел адам дейді ғой. Бұл қыз көпшіліктің алдында сені қорғап отыр. Айдос, бауырым, айрылма бұл қыздан. Өзің айтқандай, бұл қыздан батыр туады. Саған көп деген бала сыйлайтын осындай қыздар болады. Мен осы қыздан айрылма, хорошо? Ақылың болса тыңда мені. Жанерке, сізге сұрақ. Барлығы жарасасыңдар деп жатыр ғой. Айдос алып қашып кетсе сізді бүгін қалар ма едіңіз? Мен өзім ештеңке дей алмаймын. Өте қиын сұрақ. Әрине, ата-анамның рұқсатын күтемін. Егер де олар рұқсат беріп жатса, қалатын едім. Жалпы алып қашу дәстүріне қалай қарайсың? Алып қашу дәстүрі негізі бұрыннан келе жатқан дәстүр. Егер қыз бен жігіт бір-бірін танып біліп жатса, алып қашуға болады. Түсінікті. Айза? Жанерке, қош келдіңіз, саламатсыз тағы да. Естіп отыр ма? Менің айтқым келіп отырғаны, жына айтып отыр ғой, Айдосқа қорғап отырсың ғой, сендер неге барлығын жабыласыңдар Айдосқа деп та. Және де алып қашса, бір күннің ішінде алып қашуға дайынмын, қашуға дайынмын дейсің да. Сонда сен деген қалай жалпы? Адамды танымайсың, ер азамат ретінде сен оның ішкі дүниесін біліп алмай, бір күннің ішінде қашуға дайынсың ба сонда? Айза, дайынмын деген жоқ. Ата-анамның рұқсатымен кетемін деді. Дұрыс, Айзаның кетеді, дұрыс шер. Өмірде Айза сияқты адам болғандар дұрыс. Жоқ, рұқсаты. Өмірдің көркі, өмірдің гүлі деп түсінеді. Айза, стоп, стоп, подожди. Сен маған қазір ондай сөздер айтпай қой, жақсы ма? Сен ер азаматпын деп кешеден бері қақылдағаның қайда? Ер азамат болсаң қолыңды бермедің ба кеше осы жерде деген білмей қалды ғой қайда бару керек екендігін? Сен бүкіл елдің алдында намысымды мен түсірме, жақсы ма? Ер азаматсың, ер азамат болып қала қойшы, жақсы ма? Орыстар айтады, орыстар айтады, повторение, мать учение дейді да орыстар. Қазақшасы қайталау білім анасы дейді, иә? Солай деп айтам ба? Сондықтан айтайын қарындасым, кеше қолың бермедің деп атсың ғой, кеше бұл қызды мен танымадым. Мен бұл қыздың қолынан ұстауға ыңғайсыздандым. Оны мен жабайылық деп танимын мен оны. Мен айттым ғой, сен танитын жігіттер сразу анасып, общение ұстайтын жер, мен ондай емеспін. Ондай боламайын, ондай образда жүрамайын былайша айтқан кезде. Как есть солай ғой мен. Кенжебек, микрофонды бере қойшы Айзаға. Рахмет. Айтарым бар да, кеше айтты ғой, сен танысқан жігіттер бірінші күні қолыңды ұстайтын шығар деп та. Негізінде бұл деген андай ғой, джентльмендік деген бір несі бар, позиция бар да. Ер азамат болсаң джентльмен болу керексің. Қызға қолыңды беріп, қазаққа қатысы жоқ нәрсе, оны айтпай маған джентльмендік. Джентльмен деген ол қазақтың сөзі емес. Ол қазаққа тән дейді. Қазаққа тән дейді. Батырға деп айтшы өтін. Батырға тән қайсы. Ер азамат болмай қош отанды ондай болған шығар. Әйгерім. Әйгерім айтады ғой. Айза, мынау джентльмен деген сөз қазақта болмаған. Мен шаршайын. Әйгерім айта қойшы. Шаршай адам бар ғой. Бар ғой. Ұстайы орысша айтқан кезде. Әйгерім айта қойсын. Отыра ғой. Дәурен отыра ғой. Ер азамат болып қалу керек. Джентльменде сол талаптардың ішіне кіреді. Айза, ұрыспайықшы Айза. Юбка киіп алыңдар онда олай болса. Әйгерім айта ғой. Қош келдіңіз. Кешегіден ашылып әдемі болып отырсыз. Әңгімеңіз де бәрі керемет. Менің сізге сұрағым, егер бәрі жақсы болып кетіп жатса, Айдосқа үйленіп жатсаңыздар, Айдос әйел адамға қол көтереді. Егер тура Айза сияқты бетпақ болсаңыз, сіз қалай қарайсыз? Аптасына бір рет ұрып тұрады Айза сияқты бетпақтарды. Сіз қалай қарайсыз? Шыдайсыз ба соған? Егер бетпақ болсаңыз. Если, ой, кешіріңіздер, егер де мен ойлаймын, өзің сұрап алмасаң, өзің тіленіп алмасаң, ер азамат қол көтермейді. Мен егер де өзім кінәлі болсам, мен неге кетем деген әңгіме айтпаушы едім. Айзаға берейік шыққан сөзді. Айгерім, мен тыңдап алшы, маған қараш. Пікірді қабылдайсың ғой жақсы да. Адамның көзіне қарап үйрен. Адамның көзіне тіке қарап үйрен. Айттың ба, көзіме қара енді. Маған қара, бері қара, көзіме тіке қара. Естіп тұрсың ба? Құлағың саңырау ма? Қалай жалпы сен жалпы? Құлағың еститін адамсың ба? Пікіріңді айтма, көзіме қара, маған қара. Естіп отырсың ба?
Кузьме қара маған, бер қарай. Кузьме қарат кей бетіне айтайын, маған қара. Маған қарап, маған. Мен айтқым келіп отырған. Қарауға айтқым келіп отырған. Қарауға не стоит адамсы, мен саған қарағымыз келмейді. Еркек адамдар қаншам адам отыр, ешқайшысын біріншіден сыйламайсын, 24 қатысушының пікірін де сыйламайсын. Өзіңді де тыңдатқым келеді, сен біреуді тыңдап үйрен алды мен. Сен бір жерге пиар үшін келдің ба, жігіт іздеп келдің ба, білмеймін. Тек қана, былай, да, тоқта, голпен болмаса, тоқтамайсың ба сен? Қарағым ау! Айтын, айта болшы. Жігіттер, қыздар, қатысушылар. Мен айтайыншы, Айдай ханым, айтып болған жоқ. Есілерге бір нәрсе айтайын. Айдосқа ваше сөйлемей қойындар. Сіздер оның қалай, не қандай адам екен, не үшінге отырған, мен сіздерге түсіндіре кетейін. Бұл өте мықты үлкен журналист адам. Бұл жерге тек қана әйел жарыздеу үшінге отырған жоқ. Бұл қалаулың бағдарламасын осы жерде өзінің білімімен, тәжірибесімен бөлісіп, және де халыққа дені дұрыс бір идеология насихаттау үшінге отырған адам. Оны Айдос, Айдос, мен танысқан маз уақыт болды. Бірақта ол қандай жұмыстардан бас тартып, қандай айлық табысынан бас тартып, осында өз-өзін құрман еткен отырған адам, қанша каналдарға шақырып отыр, қанша бағдарламаға. Оны қалауынан кейін сені ешқандай серьезді бағдарламаға қабылдамаймыз деген жағдайда да бұл ұлттың мүддесін қорғау үшін осы жерге өзінің болашағын құрманға шалып кеп отыр. Байрақ ханым. Рахмет, братан. Сүйгеніңе рахмет. Майра ханым, айта беріңіз. Айдос. Айдос бауырым. Ұлттың мүддесіне, ұлттың болашағына бір зиян тиетін дүние айтқанда тұрған түк жоқ. Орыстар айтады, маленькое зло ради большого добра дейді. Айдос красавчик жігіт, ренжітпеңдер оны ешқашан. Майра ханым, айтаңыз бар екен. Енді Айдос қайтарым, Айдостың өте жақсы жігіт екенін мен байқап қалдым. Қызда ұнап тұр, бірақ... Майра ханым, кешірім сұрайым, сөзіңіз наузыңызда. Қазір біз YouTube арнасында жарна... қазір жалғасамыз. Ал НТК арнасында қазір жарнамыз.